Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін 19 наурыз, мал базары әдеттегідей жұмысын жалғастыруда. Күн жылы, наурыз келді, көктем келді. Баршаңызды наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, зор денсаулық тілеймін. Әрқашан малымыз семіз, төліміз көп болсын. Бір айта кететін жағдай, Алматы облысында коронавирустың өршуіне байланысты қатаң шектеулер мен локдаун енгізілетін болады. Сондықтан алдағы уақытта мал базары жұмыс жасаған жағдайда маскалық режимде жүрулеріңізді сұраймын. Өйткені жылдың басындағыдай мал базары жабылып қалуы әбден мүмкін. Тағы айта кететін мәселе, Алматы облысында, соның ішінде Жаркентте блокпосты, санитарлық посттар қойылмайды. Ол жалған ақпарат. Мал базарын әзірге тоқтату, жабу туралы ешқандай қаулы шыққан жоқ. Ары қарай жалғасын тапса, маскалық режимде болуларыңызды сұраймыз. Әсіресе көптің ортасында жүргенде маска тағу міндетті. Баршаңызға наурыздарыңыз тағы да құтты болсын. Отбасыларыңызға береке, бірлік, әрқашан осындай бейбіт күнде малдардың ортасында аман есен жүре берейік. 710 мың дейді. Не, ұялмай мінетін. Міне сат қой сонда, е? Айғыр. Айғыр. Көкпарға бәріне жек. Үйірге де. Қанша жетпіс тайды? Ау? 200. Бесті 600 мың. Жабағытай 200 мың. Бесті ма? 450 мың. 550? Бесті ма? Бесті. Алтыға шығады. 6-дан 7-ге жасар, е? Шығар. 700 мың. Қанша жасар? 6 жасар, е? Мінісат қой, е? Айғыр. Айғыр. 6 жасар айғыр. Ар жағында екі ұрғашы, байтал. 190-нан, бергісі 230 дейсіз, е? 210-нан. Еркегі. 500 жалқы 650 мың. Толап тұр ғой. 400 мың дейді. Құнан ә бұл? Дөнен ба? Құлынды бие 700 мың. Бұл қателеспесем, бұны өткен аптада да шығардық қой деймін. 400 қанша дедің? 460. Құнан шығар тайлардың барлығы 250 мың. Бұл бұқа 350 мың. 2 жасар. Қаншадан? Қаншадан? 140-тан. Екеуі де 140 мың. Еркек ұрғашы? Біреу еркек, біреу ұрғашы. Біреу еркек, біреу ұрғашы. 155, 140 мыңнан. 430 мың, е? 3 жасар. 5 туған, е? 380 мың. 5 туған. 230 мыңнан, е, бұқа? Қанша бұзау сиыр? 330. Қанша туған? 3 туған, 330 мың. 230 мың. 320 мың. Ютубқа кетейін деп тұрсың. Ютубқа түсіріп жүр ғой бұл жігіт. А? Иә, иә. Болды ма? Рахмет, рахмет. 250 мың дейсің ба, бір жасар? Бұқа. Арыс ұрғас, бергісі еркек. Екеуі де 125 мың ба? Болатын жері? Қанша жасар? 2 жасқа шығады. 2 жасқа шығады, 300 мың. 3 еркек тайынша 210 мың. Қалғандары? Арғы жағы ұрғашы, ана кісі. Ұрғашылар қаншадан? Ұрғаш тайынша? 200-ден. 200-ден. 600 мың теңге. Еркегі де бар, ұрғашы да бар, 110 мыңнан, иә? Бағасын келісеміз. Қанша болады? 80 мыңға бермей жатыр. 300 мың дейді. 1,5 жасар бұқа. 380-нен. Қанша туған? 3-ші туған. 470 мыңға алған бұқа. Бұл ірі қойдың бағасы 70 мың дейді. Бұл қой да 70 мың. Семіз. Қанша уақыт байланған? 2 ай байланған. 2 ай байланған. 45 мыңнан үшеуі, иә? Ау. Қошқарлар, иә, кішкене. Тоқты. 40-45 мыңнан? Мынау 60 мың, мынау 55 мың, иә, қошқар. Байланған? Мынау саулық, иә? Мынау қошқар. Буаз 50 мың. Белгілері ше? Белгісі? Қозысымен қаншадан? 60 мыңнан. Мынау буаз ғой. Сұраңыздар келсеңіз. Қошқар 60 мың. Байладыңыз ба? Иә, байлап тұрмын. Қанша уақыт байладыңыз? Көп болды деп тұрмын. Көп болды, иә? Бүгін сағат қанша? Міне. Ірі дәу 80 мың теңгенің қойы. Қозлы қой 62 мың. Өзі ақ, қозысы қара. Қанша қойыңыз? 60. Ұрғашы. Тоқтылардың барлығы 45 мың. Еркек. Көкпарға арналған серке ма? Қанша? 30. 30 мың. Қошқарлардың әрқайсысы 85 мың теңгеден. Байланған ба? 4 ай бойы байланған, иә? Аға біледі ғой бағасын. Иә. 55 деп тұр. Қозы қойлардың барлығы 60 мың теңге. Бой таңдағаннан. Бұл қойлар 55 мыңнан. 60-тан. 40 мыңнан 38 мыңға бересіз тоқтылар. Шаруа тоқты ма, жоқ байланған ба? Байланған ба? Байланған. 35 болады, 35 тоқты. 35. Ұрғаш тоқты. 35. Қозлы қойлар 80 мың. Қозылар марқа. Бұл қойлар 60 мың теңге. Барлығы келісеміз дейді. Бурабашның семек маған. Міне балалары. 10 мың дейсіз, иә? Тес ертеңіз деймін. 2 мыңнан. Тауық қой, иә? 2 мыңдан, 2 мыңдан. Ютубқа ма? Мекендер 2,5-дан дейді. Қоян 2 мың. Не жейді? Сәбіз. Сәбіз ғана ма? Сәбіз, бұршақ жейді. Бұршақ жейді, иә? Сүт іше ма? Не ішеді? Су ғана ішеді, иә? Лайка порода. 15 мың. Еркек па, ұрғаш ма? Біреу еркек, біреу ұрғаш.